Шымкент қаласындағы C11 тергеу изоляторы. Іші ызғарлы. Абақтының сыртында өкпек жел тербеген электр сымдарының үрейлі дыбысы кез келгенде үрейде ұстайды. Еңсесін зорға көтеріп келе жатқан Нұрбек Ишантаев. Терроризм бұл зұлымдық, бұзғыншылық, жару. Ешқандай жақсылығы болмайтын нәрселер. Нұрбек Сайрам ауданы Қосбұлақ ауылының тұрғыны. Денге 14 жасында қызығып, намаз оқуды бастаған. Алғашында ата-анасы да баламыз жаман әдеттерден тыйылады деп қуанған көрінеді. Ал қазір сол баласын қолдап, қорғап, сұхбат беруге келіспеді. Бүкіл жер бетіне айтатын сөзім осы Абу Салах, Абдуллах Зуфар, Махмуд Абдулмомин, Шайх Садық Самарқанди уағыздарын және де шақыруларын естімеуіңізді сұранамын. Олардың уағыздары қате екенін нақты айта аламын. Біз бейбітшілікті не қыламыз, қалаймыз дейді, алайда өздері тек соғыс үшін дайындайды. Нұрбек радикалды идеяны ұстанған уағызшылар. Зуфарды ойып тыңдап, Самарқандидің сандырағына сеніп, Салақтың саусағына маталды. Соқыр сенімен Шам жеріндегі қарулы қақтығысқа қатыспақ та болды. Бірақ жетпей қалды. Нұрбектің анасы бала тәрбиесімен үйде, ал әкесі диқаншылықпен айналысады. Әкесіне көмекке барып жүріп, Мұхаммед Юлдашев деген өзбек азаматымен танысады. Ол кезде екеуінің де жасы 17-де еді. Әлгі жаңа таныс Нұрбектің тамырын басып көріп, дінге қызығушылығын байқайды. Интернет арқылы джихад жасауға шақырған уағызшыларды тыңдатады. Ол ақпарат санасына сынадай сіңіп, аз уақытта ол адасқан жасақтың жауынгеріне айналды. Сириялық содырдан сұрап білдік, Турциядан өздері күтіп алады, ары қарай өздері алып кетеді. Солай болып келіскен. Сол келісімге сай межелі уақытта Нұрбектің әлгі танысы Мұхаммед Юлдашев ұшып кетеді. Ал Нұрбек елде кідіріп қалады. Бірақ Шам жеріндегі таныстарымен байланысты үзбейді. Санасы қатерлі жихадизм идеясымен сырқат топ, ертелегеш телеграм чаттарында терроризмді насихаттап, дінаралық алауыздықты қоздыратын материалдарды таратады. Нұрбек сол топтың белсендісі болды. Осы жихад секілді ұғымдарды алдыға қойымен, адам сол жолда өліп кетсең, сен шәһид боласың, шейіт боласың. Алланың алдында сондай бір пайғамбарым саласының деңгейінде отыратын бір шейіттік сауап аласың, сондай деңгейге көтерілесің деген секілді жаңағы алдау сөздермен демагогия деп айтамыз бұған. Бұл жалған демагогия тұнып тұрған. Жихадтағы қолданып отырған қазіргі форма. Ата-ананы ойлау керек. Ата-ана ешқашан да президенттеріне жамандықты ойламайды. Олар балдарын қайдағы бір қарулы жиһадқа или соғысқа қатысу үшін өсірмейді. Әке-шешемді қайтадан қуантамын. Кешірім сұраймын. Нұрбек өмірінің 18-ші күзін қапаста қарсы алды. Қазір сот процесі жүріп жатыр. Жақында үкім шығады. Ол терроризм атты адамзатқа қарсы жасалатын қылмысқа біздің елде жеңілдік жасалмайтынын ұқты.